Жыл басталғалы әдеп кодексін бұзған 6 мемлекеттік қызметші жазаға тартылды. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 45%-ға төмен. Мамандар оны алдын алу шараларының қарқынды жүргізілуімен байланыстырады. Жалпы өңірімізде 4000-ға жуық мемлекеттік қызметші бар. Олар биылғы жылдың 6 айында солтүстік қазақстандықтарға 3,5 миллионға жуық мемлекеттік қызмет түрін көрсеткен. Соның 98%-ы электронды форматта. Айта кету керек, бүгіндері аталған іс жетілдірілуде. Департамент тарапынан қатаң бақылауға алынған. Жарты жылда біздер мемлекеттік қызметті көрсету сапасын бақылау үшін 16 тексеріс жүргіздік. Нәтижесінде 555 олқылық анықталды. Олардың дені денсаулық сақтау саласында болған. Мекемеге жеке және заңды тұлғалардан 15 өтініш келіп түсті. Көбі жер телімдеріне қатысты. Қазір бұл мәселелер шешімін тапты.